Мұғалімдерді қайта даярлау жобасы USAID халықаралық даму агенттігінің бастамасымен жүзеге асуда. Достастық елдер арасында алғаш рет үкіметтің қаржылық қолдауына ие. Семинар тренингтер арқылы техникалық колледж ұстаздары білім беру жүйесіндегі жаңа әдістемелермен танысты. Новую методику по их самим словам, то есть это не я могу, да? Білім берудің кеңестік әдістемесі бойынша мұғалім сабақтың 90% бөлігін өзі жүргізетін болса, біздің жоба бойынша оқу процесі кезінде студенттер де белсенді қатысады. Ол студенттердің өз білімін ашық жеткізуіне мүмкіндік бермек. Пилоттық жоба Қазақстанның 4 қаласында – Алматы, Астана, Атырау және Ақтау қалаларында жүзеге асырылуда. 10 күнге ұласатын тәжірибелік сабақтар негізінде Атырау облысы бойынша 20 мұғалім жоба сертификатына ие болды. Өте тиімді, өте қызықты ойындар, жаңа әртүрлі бизнес ойындар бар, жаңа бизнес кластар көрсетеді. Оқытушылар өздері сабақ беріп үйренеді, жаңа осы методикамен, осының тиімділігі. Оқушылар жұмыс жасайды, оқытушы тек жаңа дирижер ретінде, тек бағыт-бағдар беруші. Осы методикаға, мысалға, да, жаңа оқытушылар үйретіп жатыр. Семинар жұмыстары енді Ақтау қаласында өткізілмек. Алдағы уақытта Қазақстанның барлық аумағында мұндай семинарлар өткізу жоспарда бар, дейді жобаны жүзеге асырушылар. Бибігүл Ғаділбекқызы, Ержан Әлиханов, жаңалықтар қызметі.